Ал Украинадан қазақстандықтарды эвакуациялау операциясы жалғасып жатыр. Осымен екінші ұшақ Елорда әуежайына келіп қонды. Еске салсақ, онда отандастарымыздың алғашқы легі 28 ақпанда Алматыға жеткізілген еді. Құтқарылған жерлестеріміз Польшаның Катовице қаласынан ұшқан. Аман-есен жақындарымен қауышқан олардың қуаныштарында шек жоқ. Рахмет, жолдан шаршап тұрмын. Көп-көп рахмет біздің мемлекетіміз бізге қолдау көрсетіп, бізді әкеліп жатқан. 2013 жылдан бері Киевте тұрамын, сонда жұмыс істеймін. Қазір онда жағдай өте күрделі. Польша шекарасына дейін өз көлігіммен бардым. Машинамды сонда қалдырып кеттім. Еліме аман-есен жеттім. Біздің жігіттеріміз, біздің азаматтарымыз өте керемет кеңес көрсетті бізге. Өздері қайтадан қайтты. Семьяларын, балаларын, бізді Қазақстанның мемлекетінің кісілерінің бәрін эвакуировать етіп, өздері қайтадан қайтты. Қайтадан қайтты Киевқа. Қазір барлығы 300-дей азамат елге оралды. Алайда қазақстандық дипломаттар Киев, Харьков, Львов қалаларында шамамен әлі 80-ге жуық азамат бар деп отыр. Қазіргі таңда Польшаның Катовице қаласына жеткізілген 74 қазақстандық үшінші рейсті күтіп отыр. Қазіргі таңда Польшаға жеткізілген азаматтар жататын орынмен қамтамасыз етілген. Барлық жағдай жасалған. Тез арада оларды елге қайтару жұмыстары пысықталып жатыр. Қазір Украинадағы ахуал күн санап күрделеніп келе жатыр. Көрші елдерді паналаған босқындар саны да артуда. Дегенмен біздің елшілік барлық отандастарымызды қауіпсіз жерге көшіру жұмыстарын тоқтатпаймыз деп отыр. Ламбриан Тапузидис, Мақсат Тастембек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.